Түнеуіндердің Ноғай районының Еркен Шахар поселогында балалықтың дауысы 2018 деп аталынған халықлар ары 4-ші фестиваль озды. Оны Маметекей Балалар журналының Ноғай дауысы әм Ноғайский вестник газеталарының редакциялары ұғынладылар. Амалламадың бас борышы ерға, сазға ауаслықлар болған балаларды демеулеу. Дагестан Республикасының Ноғай районынан келген қызалақ Айлина Джиева «Балалардың дауысы» деген фестивальді 4-ші кере ортақшылық етеді, әм сол 4 кереді конкурстың гран-приіне тиісілі болған. Бүгінгі конкурсқа қайда ер алып келдіңіз? Орша ер. Драма больше нет. Геннадий Дунин. Ерлайды оны Полина Гагарина. Но ағайша ер язған мен нашатам Максутов Мұрат музыкасын сөзлер Сыраждин Батыровтықы. Өзім пішесіне язған берді. Айтпаға бұйыл балалықтың дауысы деген фестивальде 12 бала ортақшылық еттілер. Олардың бесеуі Дагестан Республикасынан келген бауырдасларымыз. Балаларым бек сүйеді ермамаға. Біз бек сүйіндік, бізді рима да шақырғанда. Мен ойлаймын, біз сізді біргерін туымдырмыз, қонақты әлде келектіміз. Біз сізді бек керады. Мен Бетсеев Осман. Мен келдім Батырмұзадан, Нагайский Септан. Мен ерлаймын екі ер. Бір ер Ноғайша, бір ер Орша. Бір ерін аты Шөл Ақында ер. Сөзлері Магомета Кажаева, музыкасы Яхья Құдайбердиевич, басқа Орша ерін аты Мама, сөзлері музыкасы Жанна Калмогоровой. Мен солист Ногайского оркестра, мен преподавателем Қызыл Гүл Яхьяевна. Менің атым Межива Емина, ал Еркен Юрдың алында мен оқыман. Мен ерламаға бек сүйемен. Бүгінгі конкурста ермеге сенемін. Мен Келбар Әби Русланавичпен. Мен Қызыл Тоғай ауылында яшаймын. Менің оқытушым Карасова Рәбет Алиевна. Мен ерламаға бек сүйемен. Балалықтың дауысы 2018 деген регионлар ара саз конкурстың қатынасушылардың алдында Маметеке журналдың бас редакторы Асан Найманов, Ноғай дауысы газетінің бас редакторы Алтынай Атулова, Нагайский вестник баспа амалының бас редакторы Баталбек Зитляужев бары балаларға жоғары етімсілерді сағынып, конкурсқа яс өспірді әзірлеген саз оқытушыларын айрым белгіледілер. Олардың етекшілеріне әмде байрамды ұйғынламаға ярдамласқан епшілерге сый грамоталарды ұзаттылар. Маметеке журналының редакторының орынбасары Рима Утемисовадың білдіруінші, қатынасушыларды олар үш күпке бөлділер. Бірінші кластан алып 4-шіге дейін балалар бірінші күпке кірділер. 5-ші кластан алып 9-шіға дейін 2-ші күп. 9-ші кластан алып 11-ші класқа дейін 3-ші күп. Ар бір күпте 2-ші, 1-ші дәрежелі диплом, бас барғы гран-придің иелерін айырдылар. Сонымен бірінші көпті 2-ші дәрежелі дипломға Дагестан Республикасынан Орта Төбе ауылынан Альберт Оразов тиісленді. 1-ші дәрежелі диплом Еркен Юрт ауылынан Эмина Мижеваға берділер. 1-ші көптің балаларының арасында гран-приді Осман Бетсеев алды. Thank you.
Екінші көпті, екінші дережелі дипломды Ноғай районының Еркеншахар поселогынан Айшат Есенеева берділер. Бірінші дережелі дипломға Дагестан Республикасының Орта Төбе ауылынан Милана Салыкаева тиісленді. Ем екінші көпті бас барғы Гран-при Орта Төбе ауылының 5-ші кластың оқушысы Имина Кулымаеваға берілді. Үшінші көпті екінші дережелі дипломды Икон халқ ауылының яшаушысы Алина Исторова, Эмадил халқ ауылынан Эдуард Джазов бөлділер. Бірінші дережелі дипломға Икон халқтан қызалақ Ульяна Баисова, Эм Қызылтоғайдан Араби Кильба тиісленділер. Эм үшінші көпті бас барғы Гран-придің иесі деп Ноғай районының Тереклібектеп ауылынан Айлин Аджиева танылды. Yeah.
Yeah.
Өзіңіз көргенше, саз конкурста өнерші, яратушылықта болымлығы болып, ерлайтаған, ойнайтаған балалардың саны аз туы. Сондай әлде біз иконлер. Яс әулетті тұрдып шыққан зегенліктің орлығын заманлыша көріп білмей керекпіз. Амалламады ұйғынлаушылардың бірісі, яс шайыр Маметеке журналдың бас редакторы Асан Наймановтың айтуынша, балалықтың дауысы конкурстың еңушілері саулай россиялық әмхалқлар ара конкурсты қатынаспаға амал табиқылар.